Ақтөбе облысының Қандағаш қаласында интернационалист жауынгерлердің ерлігіне тағзым ету орны пайда болды. Ауған соғыс ардагерлерінің өтініші бойынша орталық саябақтың бір бұрышына майданда қаза тапқан мұғалжарлық азаматтардың есімдері жазылған монумент орнатылды. Енді мұнда жастарға арналған патриоттық шаралар өтіп тұрмақ. Статистикалық деректерге сүйенсек, 10 жылға созылған Ауған соғысына мұғалжар ауданынан 110 жігіт аттанған. Қазір өлкеде 37 атагер тұрып жатыр. Ал монументті жасату үшін қала билігі 5 миллион теңге қаржы бөлген. Алдағы уақытта осы жерде осы батырларға, жауынгерлерге арналған әлде де көркейту жұмыстары жоспарлы бар. Себебі осы жерге мрамордан тағы да үлкен ескерткіш қою, көркейту, осы саябақты абаттандыру жұмыстары алдағы жоспарда тұр.